Қазақстан өлім жазасына заң жүзінде тыйым салынған елдер қатарына қосылмақ. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне өлім жазасын жою мәселесі бойынша өзгерістер мен толықтыру енгізу туралы заңы қабылданды. Естеріңізге салайық, мемлекет басшысы ұлттық қоғам мен сенім кеңесінің биылғы қарашада өткен отырысында Қазақстанда өлім жазасы қандай да бір ескертпесіз жойылуға тиіс деген ұстанымды білдірген еді. Осы заңды қабылдай отырып, Қазақстан өлім жазасына заң жүзінде тыйым салынған елдер тобына қосылады. Сондай-ақ еліміз өлім жазасын толығымен жоюға бағытталған халықаралық қозғалысты қолдайтынын іс жүзінде дәлелдеп отыр. Қабылданған заң еліміздің демократиялық жолмен дамуына өз үлесін қосады деп сенеміз. Сондай-ақ Сенат депутаттары жануарларға жауапкершілікпен қарауды реттеу қағидаттары көзделген заңды қабылдады. Бұдан бұлай бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желілерде, мессенджерлерде жануарларға зорлық-зомбылық көрсеткен видеоларды жариялауға тыйым салынады. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 407-1 бабы жануарларға қатыгездікпен қарау үшін жеке тұлғаларға 5, лауазым тұлғаларға 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Бұзушылық қайталанатын жағдайда жеке тұлғаларға 20, лауазымды тұлғаларға 40 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл қарастырылған.